Лена, білесің бе, бұл елімізде 200 мыңдай студент университет таяқтапты. Енді оларға тұрақты түрде жұмысқа орналасу қажет. Жалпы Шымкентте жұмысқа тұру оңай деп ойлайсың ба? Өзің жұмысқа қалай орналастың? Честно сказать, с выбором профессии я определилась еще, наверное, в детстве. Всегда мечтала работать журналистом, телеведущей. Сдала ЕНТ, поступила в университет, потом проходила практику на разных каналах. В итоге осталась работать здесь, на телеканале ОТРАР. Очень рада, что мне удалось исполнить мечту моего детства и могу с уверенностью сказать, что с выбором профессии я не ошиблась. Онда дәл қазір біз құрметті көрермендерімізге мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысы жүрген азаматтарға қалай жұмысқа орналасу керектігін айтып берейік. С каких подработок начинает свой трудовой путь молодежь и можно ли найти работу своей мечты на ярмарке вакансий? Смотрите в программе «Ұлттек жоба». Еліміздің барлық аймағында 200-ден астам жұмыспен қамту бөлімдері жұмыссыздардың екі қолға бір күрек табуына септеседі. Мұның бәрі ел жастарының жұмыссыз отырмай, өз саласында еңбек етіп қызметінде жетістікке жетуіне жол ашады. Дәл қазір біз жастар практикасы арқылы Шымкент қаласы әділет департаментінде 3 айлық тәжірибеден өтіп, қазір осы департаментке тұрақты түрде жұмысқа орналасқан маманмен сұхбаттасамыз. Мерей Мұқымбай әділет басқармасында еңбек етуді ертеректе арман еткенін айтады. Жас маманның сөзінше, орталыққа жұмыссыз ретінде тіркелген кезде оған бірнеше жұмыс орындарының тізімі ұсынылған екен. Сол тізімде көзіне оттай басылған осы басқарма болған. Ойланбастан ең алғашқы тәжірибесін осында өтуді таңдап, бүгінде жұмысқа ресми орналасты. Жастар практикасы туралы негізінен мен таныстарым арқылы естіп білдім. Сол кісілердің арқасында біліп, арнайы жұмыспен қамту орталығына барып, жастармен тіркелдім, жұмыссыз болып, сосын осы жерге бағыттап жіберді, таңдау жіберді. Таңдау берді, соның ішінде әділет департаментін таңдадым. Және де осы жерді таңдағаныма ешқашан өкінбеймін. Себебі қазіргі таңда өсу бар, яғни жастар арқылы келіп, толық штатта қазір. Толыққанды осы штатқа орналастым, қазіргі таңда жұмыс жасап жатырмын. Негізінде мен жұмыс жасайтын ортада үлкен жастағы, жақын ортада пенсияға шығатын кісілер де жұмыс жасайды. Қазіргі таңда әділет департаментінде іс қағаздарды жүргізу жөніндегі инспектор болып жұмыс жасаймын. Негізі жастар бағдарламасымен келдім, жастар практикасы, яғни 3 ай көлемінде жұмыс жасадым онымен. Қазіргі таңда 3 айдан бері инспектор болып жұмыс жасаймын. Ұлттық университетін бітірген, Әл-Фараби атындағы мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығын барлығы құқық тұрғысынан құжаттармен жұмыс жасау маған ұнайды. Себебі ол сауатты адамның жұмысы да, былай айтқанда, сол себепті осы бағытты таңдадым. Өзіміздің конституцияны білдім, одан бөлек Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметкерлер туралы заңы, сонымен және сыбайлас жемқорлық. Ал заңгер мамандығын тәмамдаған Дана Шамсиддин 1,5 айдан бері департаментте аталған жастар бағдарламасы бойынша уақытша жұмыс істеп жүр. Шымкент университетінің түлегі болашақта осы мекемеде тұрақты еңбек етуді мақсат тұтқанын айтады. Сол себептен де қазіргі уақытта сала жетекшілерінің жүктеген тапсырмаларын тиянақты орындап, кәсібилігін арттырып жатыр. Шымкент университетін тәмамдағанмын, мамандығым юрист. Я жұмысым ұнап қалды, әріптестердің қолдауымен қазіргі таңда бәрін үйреніп келатырмын, жай-жаймен үйреніп жатырмын. Бағдарламаны білемін, маған бір 10 күнде тауып берді, спискта көп органдар болды, мен просто аппараттар болдым. Мен бірақ әділет басқармасына өзімнің көзім түсті, осы жақта өсіп, өнгім кеп, үйренетін көп осы жақтан, сол жақтан осы жаққа көзім түсті. Сол себепті әділет басқармасын таңдадым. Мен өзім қазір нормативті құқықтық тіркеу бөлімінде істеп жатырмын. Актілерді тіркейміз, солай жайлап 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 үйреніп жатырмын. Қазіргі таңда Шымкент қалалық әділет басқармасы жұмыспен қамту орталықтарымен жіті байланыста екенін байқауға болады. Яғни олар енді ғана оқуды аяқтаған кәсіби мамандарды өз мекемелерінде тәжірибеден өтуге мүмкіндік сыйлап жатыр. Жастар практикасымен келген түлектердің жұмысқа деген талпынысы, білімі, жауапкершілігі мол болса, біз оларды міндетті түрде жұмысқа орналасуына септігімізді тигіземіз, дейді мекеме қызметкерлері. Білікті кадрларды жинауды басты назарға алған мекемеде бүгінде осы бағдарлама бойынша бірқатар азаматтар жұмысқа тұрып, еңбегінің жемісін көріп жатыр. Қазіргі таңда біз жастар практикасымен жас мамандарды жұмысқа тұрақты түрде қабылдап жатырмыз. Жастар практикасы мемлекеттік бағдарлама, ол жас мамандарды тәжірибе алмасу, жас білікті мамандарды даярлау болып табылады. Дәлірек айтқанда, ағымдағы жылы Шымкент қаласының халықты жұмыспен қамту орталығымен өзара келісімшарт түзілген. Қазіргі таңда 8
жас мамандар қабылданған. Оның төртеуі тұрақты түрде келісім шарт негізінде жұмысқа қабылданды. Біздеге жастар практикасын өту үшін мынандай біліктілік талаптар қажет етеді. Құқық, құқықтану, қаржы, экономист, финансист, программист мамандықтары бойынша. Бірінші ретте жауапкершілік, халыққа қызмет ету, сауаттылық, білімділік, міндетті түрде. Кез келген мекемеде енді ғана жұмысқа тұрған жастарға жол сілтеп, бағыт-бағдар көрсететін білікті тәжірибесі мол қызметкерлер болары сөзсіз. Назира Муслимова 23 жылдан бері заң саласында қызмет көрсетіп келеді. Бұдан бөлек тәжірибелі қызметкер алдына келген жап-жас қанаты қатаймаған, кешегі студенттерді нағыз маман ретінде қалыптасуға үйретеді. Назира Муслимованың сөзінше, бұл салада жұмыс істеп тұрақтап қалу үшін ең алдымен білім, тәжірибе, адалдық және өз ісіне деген сенімділік қажет. Көптіліктердің бойынан жоғарыдағы қасиеттер табылмай жатады. Салдарынан олар жұмысқа орналаспай ақ тұрып, қызметті жарты жолдан тастап кететін көрінеді. Бүгінгі күнде бізге жұмыспен қамту орталығынан жастар практикасынан немесе жұмыссыздық болып тіркелген азаматтар мен азаматшалар келіп жұмыс жасауда. Әрине жастарды үкіметпен қолдап жатқанына бізде қуаныштымыз. Жастар келген уақытта білімді, білікті маман болса, азамат болса, ол үйреткенде алып кетеді. Қоғамдық жұмыспен келген, немесе жастар практикасымен келген азаматшаларда бізде келісім шартпен жұмысқа кіріп, ары қарай мемлекеттік қызметке де орналасатқан фактілер де бар. Елімізде еңбек етіп, нәпақасын табамын деген азаматтарға жұмыс жетерлік. Бүгінде еңбек кезет порталына онлайн, офлайн форматта жұмыссыз ретінде тіркеліп, жұмыс табуға болады. Қазір мансап орталығына жастардан бөлек зейнет жасына дейінгі азаматтар жұмыс іздеп келеді. Аталған мекеме барлық адамдарға жұмыс тауып беруге қауқарлы. Жастар мемлекеттік қызметте жұмыс жасағысы келеді, ірі кәсіпорындарда жұмыс жасағысы келеді. Енді оқуға түсер алдын адам өзінің арманымен, мақсатымен қалуымен оқып отырса, сол мамандыққа, сол мамандықты бітірсе, өзінің жаңағы, мысалы, заңгер болсын, құқықтануы болсын, немесе тілдер болсын, барлық мамандықтар бойынша жұмыс тауып беруге тұрсамыз, және тауып беріп жатырық қазіргі. Біздің мансап орталығына келіп, мамандардың алдына отырып, жаңағы өзінің тиісті құжаттарын ұсыну арқылы жұмыс іздеуші ретінде тіркеледі. Жұмыс іздеуші ретінде тіркеліп болғаннан кейін лайықты жұмыс табылғанша күтеді. Одан кейін жұмыссыз статусы беріледі. Жұмыссыз статусы берілгеннен кейін ол азамат жұмыстан айырылуы бойынша әлеуметтік төлемге тапсыруға құқылы. Ол жерде ең минимальный дейді ғой, яғни ең аз уақыт 2 айдан бастап 6 айға дейін арнайы өзінің төлем орталығы шешеді қанша уақыт төлеу керек екенін. Ол біраз уақыттан бері төлем жатыр қазір. Жұмыссыз статусы бар азаматтарды қараймыз біз қала бойынша. Өзі 11 мыңға жоқ деп жоғады атап өттім ғой. Сол азаматтарда белгілі бір асып кетушілік бәрі теңдей деп айта аламыз оны. Себебі бәрі біздің жаңа ұлттық жоба аясында барлық жастағы азаматтар мен азаматшаларға жұмыс орындары бекітілген. Мысалы күміс жас бойынша 50 жасқа толған азаматтар жұмысқа бара алады. Әлеуметтік жұмыс орны бойынша кез келген жастағы әлеуметтік осал топқа жататын азаматтар жұмысқа қатысады. Жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны деген сияқты 18 жастан 35 жасқа дейінгі азаматтардың бәрі жұмыспен қамтылады ол жерде. Мемлекет азаматтардың жұмыс істеп, әрқашан жақсы өмір сүруін қалайды. Әрбір жұмыс істеуге жарамды адамдарды жұмыспен қамтып, еліміздің әл-ауқатының өсуіне жағдай жасайды. Сондықтан да бұл бастамаларды жұмыссыздар өз игілігіне пайдаланып, еңбек кезет порталына өтініш қалдырып, жұмысқа орналасуына болады. Для оказания содействия выпускникам в получении первоначального опыта работы по полученной специальности центрами занятости населения организуется мера содействия занятости, как молодежная практика, которая субсидируется в размере 30 МРП ежемесячно не более 12 месяцев. А теперь о требованиях гражданам, желающих пройти молодежную практику. Проект дает возможность трудоустройства выпускникам, не имеющим опыта работы по своей специальности. Такая поддержка от государства хорошо мотивирует выпускников, как мы думаем. Эта программа для выпускников зарегистрированы безработные в возрасте не старше 35 лет в течение 3 лет после завершения обучения. Продолжительность молодежной практики составляет не более 12 месяцев.
размер заработной платы в месяц составляет 30 МРП. 23-летний Сейфулла Улытолем по образованию юрист. Парень решил набраться опыта в сфере юриспруденции. И через сайт Енбек.кз подал заявку по программе «Молодежная практика». Я учился на юриста, решил работать по специальности, подал электронную заявку на молодежную практику и сейчас работаю здесь, в Центре занятости населения и социальной защиты уже 2 месяца. Все очень нравится. Моя заработная плата составляет 103 500 тенге. На ярмарках вакансий работу можно найти и в других регионах страны. Для переселенцев из юга обещают крышу над головой и высокую зарплату. Мы занимаемся сельским хозяйством, выращиваем зерновые, бобовые, масляничные. Ну, как и везде, у нас есть кадровый голод. Ищем работников, механизаторов, нам нужно, которые за скотом присматривать будут, сварщики, водители. То есть спектр очень большой. С нашей стороны мы можем гарантировать помощь первоначальную, допустим. И у нас есть меморандум с работниками, по которым мы выплачиваем ежегодно 13-ю зарплату, там уголь, дрова, сено, отходы даются. Также мы ежегодно отправляем на трудных условиях, которые работают, это сварщики, допустим, работающие на ТАКО, они получают ежегодно 10 дней путевку в Сосновобор, в санаторий. Ну, заработный фонд у нас, средняя заработная плата по хозяйству 244 тысячи, это в этом году. Ой, в прошлом году. В этом году, наверное, будет выше. Средняя. Это средняя 244. А начинается она у нас, получается, где-то 70 тысяч минимальная. Но здесь надо подметить, что она... это охранники. На объектах по 4 человека. Получается, заработный фонд одного объекта 280 тысяч. И по закону меньше мы не можем держать. Поэтому 4 работника, они, получается, работают там 7-8 дней в месяц. А это все зависит от того, как работает работник. То есть в сельском хозяйстве у нас, я как сказал, 244 средняя заработная плата, а так она может до 500, до 600 в периоды доходить, до миллиона даже доходит, когда посевная уборка идет. А в зимнее время там, конечно, зарплата падает за счет этого. Вообще мы считаем годовую зарплату, мы не берем ежемесячную, потому что в сельском хозяйстве так не бывает. Она в основном зависит от работы работника. Если он хорошо работает, он, соответственно, хорошо получает. Помимо того, что мы не только предлагаем в других регионов жилье, допустим, мы и своим работникам жилье даем бесплатно. Дело в том, что мы строим дома у себя в хозяйстве. Вот буквально год назад мы одну дом построили, двухквартирный. Один получил у нас сварщик, один получил снабженец. То есть условия у нас такие, 5-7 лет отрабатываешь, это дом твой. А стоимость домов у нас где-то в районе 10 миллионов. Получается, 20 миллионов двухквартирный дом нам уходится. Там и гараж, баня, это отопление уже там установлено. Двери деревянные, натяжные потолки, там пластиковые окна. То есть, в принципе, там только обои повесить, и все, и можно заходить жить. Шымкентский городской центр занятости регулярно проводит ярмарки вакансий. Это отличная возможность найти подходящую и стабильную работу. Вакансии предлагают для людей с высшим средним образованием и даже тем, у кого его нет. Найти работу могут и злостные алименщики. Их трудоустраивают частные судебные исполнители. Нередко среди желающих есть и те, кто состоит на учете в пробации и хочет начать свою жизнь с чистого листа. Больше всего в Шымкенте востребованы технические специальности. Ярмарка вакансий у нас проходит с 2021 года. Тогда она проходила только для молодежи. А уже с прошлого года мы начали проводить ярмарку для всех. В прошлом году благодаря ярмарке мы трудоустроили 4800 человек. В 2021 году 2200 человек. В этом году вакансий стало больше. Их увеличили до 8000. Многие молодые ребята стремятся найти подработку во время летних каникул. Это отличная возможность приобрести опыт и не засиживаться дома с гаджетами и заработать дополнительные средства, говорит 17-летний Данил. До этого я нигде не работал. То есть у меня был очень пассивный образ жизни. Я целыми днями сидел на диване, грубо говоря, за компьютером и все такое. И целых буквально, наверное, 10 лет ничем не занимался почти. И поэтому я решил, что мне нужно все-таки подвигаться, и Holiday Company идеально для этого подходит. Самые разные аниматорские роли. Типа, сегодня я Человек-паук, а завтра трансформер какой-нибудь. Вот. Я их не трачу, я коплю на iPhone, на 14 Pro Max.
қазір көптеген жұмысыз азаматтардан жұмыс жоқ деген нәрсені жиі естиміз, иә? Конечно. Но, как говорится, кто ищет, тот всегда найдет. И сегодня с Дианой мы рассказали вам о государственных программах, с помощью которых можно найти хорошую и достойную работу. Я, Елена, дұрыс айтасың, қазіргі уақытта жұмысыңыздың өзіңіздің көңіліңізден шығатындай болу қажет. Себебі сіз өміріңіздің көп бөлшегін жұмыста өткізесіз. Увидимся в следующем выпуске. Всем пока. Сау болыңыздар.